Киевтің орталығындағы екі ереулшіні жағдайды ушықтыру үшін арандатушылар атуы әбде мүмкін. Украинаның премьер-министрі Николай Азаров осылай деп мәлімдеді. Ереул кезіндегі тәртіпсіздіктерге қатысты тағы үш күдікті ұсталған, ал қаза тапқандар жайлы ақпараты әртүрлі. Бес адам құрбан болды деген хабар да бар. Ал көшедегі ереул толастар емес, үкімет үйі алдындағы шерушілер мен милиция арасындағы қақтығыстар белең алуда. Жанжалдасушы тараптарды көше ортасында өртеніп жатқан дөңгелектер бөліп тұр. От қоюдың салдарынан қақтығыстар алаңына айналған Грушевский көшесіндегі үйлердің бірі өртенді. Премьер-министрдің айтуынша, күш құрылымдарына ереушілерге қатысты күш қолдануды мүмкіндігінше азайтуға бұйрық берілген. Николай Азаровтың сөзіне сенсек, жағдай бақылауда тұр.